елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы саясында өткен жылы жуалауданына ауданына қарасты алты ауылдық кітапханадан цифрландырылған ақпараттық орталықтар ашылып тұрғындарға қызмет көрсете бастады оның екеуі бүгінде білім орталығы ретінде жұмыс істеуде айтулы үрдіс биыл жалғасын тауып сұрым ақтөбе бақалы ауылдарында үш бірдей ақпараттық орталық жабдықталып есігін айқара бұл сырым ауылындағы цифрландырылған ақпараттық орталығының салтанатты ашылу рәсімі орталықтың лентасы қиылып ақсақалдар қалдар батасын арнап әжелер шашу шашып құтты болсын айтты оны жаптықтау үшін 950 жүз елу теңге жұмсалып төрт компьютер және басқа да қажетті жиһаздармен қамтамасыз етілген ауыл тұрғындарына егов электронды үкімет порталы арқылы 18 сегіз көрсетіледі одан бөлек балаларға арналған бөлек бір бөлме қарастырылған аталған орталық пайдаланушыларға бизнес шығармашылық бағдарламасы аясында креативті жобаларын жарыққа шығарып жүзеге асыруға мол мүмкіндік бермек жүйелі жұмыстардың жалғасы ретінде бәйтерек көлтоған қарабастау ауылдарындағы кітапханалардан да дәл осындай орталықтар ашу жоспарланып отыр